Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге бүгін сізбе қосылған булочка дайындайтын боламыз. Бізге керекті 1 стакан сүт, оның үстіне 1 ас қасық ашытқы қосамыз, 2 ас қасық қант қосамыз. Жақсылап араластырып бір шетке қойып қоямыз. Ары қарай бөлек ыдысымызға 1 жұмыртқа, 2 ас қасық қант қосамыз, 2 ас қасық қаймақ қосамыз. Жақсылап араластырамыз. Оның үстіне ұнымызды қосамыз. Бөлек қойып қойған ашытқымызды қосамыз. Елу грамм үй температурасында сарына қосамыз. Ары қарай жұмсақ қамыр егеміз. Қамырымыз дайын болды, бетін жауып жарты сағатқа қойып қоямыз. Ары қарай салмамызды егеміз. Бізге керекті сүзбеге 1 жұмыртқаның алқозын қосамыз. 2 ас қасық қант қосамыз. Жақсылап араластырып аламыз. Міне салмамыз дайын болды. Дайын болған қамырымызды бөлшектерге бөліп шығамыз. Қамырымызды жайып алып, видеодағыдай форма жасаймыз. Барлығын осылай жасап аламыз. Бетіне жұмыртқаның сары уызын жағамыз. Қалауымызша күнжіт сеуіп шығамыз. 180 градуста 20-25 минут пісіріп аламыз. Міне булочкаларымыз дайын болды. Өте жұмсақ, дәмді болып шығады. Достар, менің каналыма тіркеліп, лайк, комментарий қалдырып кетіңіздер. Баршаңызға көп рахмет.